Алматы облысында 4 оқушы астан уланып ауруханадан бірақ шықты. Олар Ұзынағаш қаласындағы Сауры қайырымдылық мекемесінде тұратын аз қамтылған отбасыдан шыққан балалар. 14 жастағы жеткіншектер дәрігерлерге тез дайындалатын кеспені тәрбиеші бергенін жеткізген. Бірақ мекеме басшылығы балалардың сөзін жоққа шығарды. Қазір бұл жағдайға қатысты тексеру басталып кетті. Жергілікті тұрғындардың бірі тіпті бұл қайырымдылық мекемесінде ұлдарға теріс бағытта діни уағыз айтылады деп отыр. Толығырақ әріптесім Асқарбек Қазанғап баяндасын. 4 бала Жамбыл аудандық ауруханасына кеше таңғы 8 шамасында жеткізілген. Бәрі бірдей астан уланыпты. Тілге келгенде соңғы рет тәрбиеші Қытай кеспесін бергенін айтқан. Балалар айтты, өздері берді деп кешкі асты. Олар бас ауруына, ішін өтуіне, жалпы әлсіздікке құсуға шағымданды. Балаларға жедел көмек көрсетіліп, жұқпалы бөліміне жатқызылды. Емдеу дәрігері хабарласқанда ешкім бізде балаларды келген жоқ, жетекшісі, ата-аналары келген жоқ деді. Мәселенің мән-жайын білмекке Сауры қайырымдылық мекемесіне бардық. Мұнда аз қамтылған отбасылардан шыққан тек ер балалар тұрады екен. Мекеме басшысы кеспені өздерімен әкелген деп тәрбиешіге шаң жуытар емес. Олар өздері не әкеп жеген екен? Біз оны хабарымызда болған жоқ. Сосын азанда жаңағыдай ауырып тұрмыз дегеннен жедел жәрдеммен шақырып неге жіберген едік больницаға. Бір тәуліктен асты, бірақ ешқайсының ата-анасы келмеген, сонда ата-анасына хабар бермедіңіздер ме? Жоқ, ата-аналарының хабары бар, барлығының хабары бар. Біз мына жерде сенім хатпен алғаннан кейін бүкіл жаңағы дәрі-дәрмегі болсын, несі болсын, қаражат жағынан болсын, біздің бәрін апарып өзіміз көмектесіп жатырмыз. Әлеуметтік жағдайы төмен отбасылардың балаларын бауырына бастық деген орталықтың ашылғанына 4 жыл. Жібек жолы қабылдасын. Жібек жолы қандай қабылдасын? Оқушылардың жатын бөлмесіндегі жағдайда мәз емес екен. Қабырғасы көгеріп кеткен, бөлме салқын. Қосымша сабақ оқитын бөлмедегі журналдың мазмұны да сұрақ туғызатындай. Мынаяқта өздеріңіз көріп тұрсыздар, пайғамбарымыздың өмір жолы дейді. Сонда яғни осындай бағыттағы оқулықтар оқып тұрсыздар. Жоқ, мынандай бағытта емес, бұл журнал ғой. Жаңағыдай ішінде нелер жазылғанда балалар мысалға қателікті шектен тыс не дейді міне. Бұған қатысты не айта аласыз? Бұған қатысты менің хабарым жоқ екен бұдан. Сауырықтың қайырымдылық мекемесі екенін маңдайшасы ғана айғақтап тұр. Сырты сыланбаған үй көзге бірден түсе қоймайды. Сіз осы ауылдың тұрғыны болсыз? Иә, осы ауылдың. Мен есім Асқарбек, Түркі арнасының журналисі. Мына оң қапталымызда тұрған Сауырық қайырымдылық қоры туралы, мекемесі туралы естуіңіз бар ма? Бұл не мекеме? Не мекеме екенін білмеймін, былай естідік. Ішіне немен айналысады дей ма, балалар жинайды. Жүретін алып қойындарын құшақтап анандай секта ма сондай не здание дейді әйтеуір, бірақ көрмедік әйтеуір, балалар кіреді шықпайды. Секта деген тұрғынның жауабы селк еткізді. Мекеменің жұмысы туралы білмекке аудандық әкімдікке келдік. Ондағылар ресми тіркелген орталық екенін растады. Дегенмен соңғы жағдайға байланысты қосымша тексеріс жүргізілетінін жеткізді. Өзіміздің тарапымыздан, діни басқармадан, теолог тарапынан және қосымша жаңа біз өзіміз тексерістер жүргіземіз. Санитарлық эпидемиологиялық департамент тарапынан бақылауға алып, осы жұмыстарды алдын алып, болашақта болмау үшін осы мәселенің бәрін өзіміздің бақылауда алып жұмыс жүргіземіз. Уланған 4 бала жұқпалы аурулар бөлімшесінде жатыр. 3 күнде шығуы мүмкін. Ал тексеріс қорытындысы бойынша Сауырық мекемесінде уланғаны расталса, заң жүзінде басшылығы жауапқа тартылады. Асқарбек Қазанғап, Ержан Еркінбеков, КТК, Алматы облысы.